Assalamu alaikum. Эфирде Хабар 24 арнасының жаңалықтары, студияда жұмыс істейтін Азамат Әбілқайыр. Соңғы күндері Украинаның Харков қаласындағы атыс шабыс үдеп барады. Жергілікті биліктің хабарлауынша, Ресей әскері шаһардың тұрғын үйлерін зымыранмен атқылаған. Салдарынан 2 адам қаза болып, 31 бейбіт тұрғын ауруханаға түсті. Мамандар мерт болғандар мен жараланғандардың саны әлі де өсуі мүмкін дейді. Ал Associated Press агенттігінің хабарлауынша, гуманитарлық дағдарыс орын алған өңір әлі күнге дейін Ресей әскерінің қоршауында. Ситуация в Мариуполе залишается максимально. Мариупольдегі ахуал өте қиын. Шахар адам тұра алмайтын жағдайға жетті. Бұл Ресейдің ісі. Олардың мақсаты қаланың тасталқанын шығару болды. Ондағы халық тағырылып жатыр. Серіктестеріміз бізге шұғыл түрде қуатты қару-жарақ пен ұшақтар беруге тиіс. Бізге бұл көмек ауадай қажет. Мариупольді басқыншылардан босатуымыз керек. Ал Ресейдің қорғаныс министрлігінің хабарлауынша, Украинадағы қарулы қақтығыстан 23 мыңнан астам украиналық әскери қаза болды. Сонымен қатар, Ресей күштері Одесса маңында Украинаға батыстан қару жеткізбек болған ұшақты қағып түсіргенін мәлім етті. Вся городская территория Мариуполя. Мариуполь аумағы Азов Украин ұлтшыл құрамымен шетел әскерінен қорғалды. Шахарды азат еткенде 1464 украиналық сарбас күш көрсетпей беріле салды. Мұндайлардың саны күн өткен сайын көбейіп келеді. Польша шекарасында Ресей мен Беларусьтың мыңдаған жүк көлігі тұр. Санкциялардың салдарынан тауар тиелген техникаға сәуірдің 15-нен кейін Еуроодақ аумағында тұруға тыйым салынған. Жаңа шектеулердің тек поштадары, дәрмек, жанармай тиеп, жануарлар артқан көліктерге ғана қатысы жоқ. Ақпарат көздерінің хабарлауынша, аймақтан уақытында шығып кете алмағандарға айыппұл салынады, тіпті көліктері де тәркіленуі мүмкін. Не знаю, как бы продвижки есть, но слишком маленькие. Қанша уақыт тұратынымыз белгісіз. Өте баяу қозғалып келеміз. Сербиядан Беларусьқа жол тарттық. Көлікте жүк бар. Не болатынын білмеймін. Әлі талай жер жүруіміз керек. Польшаның шекара терминалына дейін 16 шақырым бар. Үлгірмейміз деп ойлаймын. Бұл жерде Беларусь, Ресей, Қазақстандық көліктерде тұр. Бәрімізде кезек күтіп отырмыз. Тунис жағалауында 750 тонна дизель отына тиелген танкер суға кетті. Кеме экваторлық Венея Республикасының туымен Египеттен шығып Мальтаға бет алған екен. Жалпы экологиялық апаттың алдын алу үшін қазір арнайы комиссия да құрылды. Грузияда туризм саласы қайта жандана бастады. Мамандар 1-90-ның көрсеткіші бойынша аймаққа 460 мың шетел азаматы келгенін айтады. Бұл былтырғымен салыстырғанда 4 есе артық. Десе де, 2019 жылғы, яғни пандемияға дейінгі көрсеткішке жетуге әлі ерте. Енді жағдай оңала бастағанымен, сарапшылар әлемдегі ахуалға байланысты нақты болжам жасай алмай отыр. Туризм 2021 жылдың аяғында жандана бастады. Былтырғымен салыстырғанда, биыл жағдай түзелетініне үміттіміз. Десе де, 2019 жылдан бері тұралап қалған саланы қайта дамыту үшін қанша уақыт қажет екені белгісіз. Бір тәуірі қазір ресейліктердің көбі Еуропа елдерде шыға алмағандықтан Грузияға келіп демалуды құп көре бастады. Өзгеде ақпарат, күннің көзі жылтыраған бетте кенелер де қимылдай бастады. Қостанай облысында 6 адамды шағып үлгерді, ал Шымкентте дәрігерлер көмегіне жүгінгендер саны бұдан 3,5 есе көп. Енді мамандар қансорғыш жәндіктерді тулап жатыр. Бір жағынан лабораториялық зерттеуді жүргізеді. Қостанайлық мамандар кенелерді далғадан жақын арада жинап алады. Қауіпті инфекция қоздырғыштарын анықтау үшін 10 мыңдай қан сорғыш тексеріледі. Биыл уақытынан ерте оянған буынаяқтылар агрессивтілігімен ерекше. Осыған байланысты былтыр аймақта энцефалит өршіді. Ал тулеремия ауруы 5 жыл бұрын тіркеліпті. Біздің өңірде тулеремия қаупі жоғары 32 аумақ бар. Қоршаған ортада өмір сүретін инфекцияларды анықтау мақсатында алдын ала белгіленген аумақтарға шығып тұрамыз. Қажет болса тұрғындарға тулеремия қарсы екпе жасаймыз. Әдетте қансорғыш жәндіктердің белсенділігі мамыр айының басында байқалады. Биыл 2 аптаға мерзімнен бұрын оянды.
Бұл құбылыс күннің ерте жылынуымен байланысты. Санаулы күндер ішінде кенелер 6 адамды шағып үлгерген, оның біреуі бала. Зардап шеккендердің дені қала тұрғындары. Барлығы 21 күнге инфекциялық мамандардың бақылауында болады. Олардың дене қызуын ұдайы өлшейміз. Құлантаз айыққаннан кейін есептен шығарамыз. Ал Шымкентте 22 адам улы жәндіктен зардап шекті. Бұл былтырға қарағанда 3 есе көп. Зертханалық негізде Конго Қырым геморрагиялық қызбасы әзірге расталмаған. Шымкент қаласында дәл қазір бастап жүргізіліп, өңдеу жұмыстары жасалуда. 30 мамырға дейін жалғасатын болады. Сондықтан қала тұрғындарынан өтініп сұрайтынымыз, өздерінің іргелес аумақтарын, қораларын механикалық тазалап, қиларын шығарып, жаңағы дезинфекциялық жұмыс жасауға ыңғайлы жағдай жасауын сұраймыз. Шымкентте кенемен күрес шараларына 78 миллион теңге бөлінді. Қаражат ірі қара өсіретін жеке үйлер мен буферлі аймақтарды залалсыздандыруға жетеді. Данияр Сұлтанұлы, Екатерина Попкова, Ермек Мұхамбедияров, Хабар 24. Мәскеудегі мұсылман қауымы қасиетті Рамазан айына орай мәдени қайырымдылық фестивалі өткізіп жатыр. Дәстүрге айналған шара аясында күніге арнайы бағдарламасы бар қайырымдылық ауызы шарайын бастырылады. Келген қонақтардың ішінде түрлі конференция өкілдері бар. Әдеттегідей шатыр мемориалды мешіттің алдында құрылған. Мұндағы әр кеш белгілі бір мемлекетке арналады. Мұнда шамамен 10-нан астам ел өз бағдарламасын ұсынады. Ал Қазақстанға арналған кешке 300-ден астам қонақтар жиналған. Отличительная черта то, что каждый день Рамадана. Бұнда қасиетті Рамазан айының әр күні керемет ұлттық және мәдени атмосферасымен ерекшеленеді. Бүгін Қазақстанға арналған күн. Қазақстан ірі дамушы елдердің қатарында. Жыл сайын шатырасында өтетін фестивальдің бір күні осы елге арналады. Шараға келетіндердің қарасы да қалың. Мұндағы қонақтар діни тұрғыда ғана емес, мәдени және эмоционалды әсер алады. Дарынды жастар үлкен сахнаға шығып, кәсіби әріптестерімен бірге өнер көрсете бастады. Бұл Павлодар облысында бар тәжірибе. Музыкалық колледж оқушылары әртіс әншілерден тәлім алады, ал өз ісінің шеберлері ұрпақтар сабақтастығын үзбеу үшін білгенімен қуана бөліседі. Әнел Сәдібақасова кәсіби музыкант болуды армандайды. Жеткіншек енді музыкалық мектеп қабырғасында ғана емес, облыстық филармонияда білімін молайту мүмкіндігіне ие. Филармонияда үшінші репетициям өте ұнады, қызықты, білімдер алдым. Жетістіктерге жету үшін мына жерлерге тағы да келіп отырам. Сахнаға шыққым келеді. Қазіргі уақытта Анел қатарластарымен бірге концертке қызу дайындық үстінде. Бірнеше күннен кейін облыстық филармонияның камералық хормен бір сахнада өнер көрсетеді. Шығармашылық ұжымдар мен жастардың бірлескен жұмысы самға жобасы аясында жүзеге асырылады. Оларды үлкен сахнаға тәрбиелеу, тәжірибе беру деген мақсатта осындай үлкен жұмыстар жасалып жатыр. Бұның енді жемісі біздің өзіміздің болашақ жастарды мәдениетке тәрбиелеу біріншіден. Екінші мақсат жаңағы кәсіби музыкант болам дегендер үлкен сахнаны шығып, үйреніп, көре беруіне ықпал жасау. Во время репетиции можно действительно... Кәсіби музыканттардан тәрбие алу біз үшін зор мүмкіндік. Филармония әртістерінің тірлігіне етене араласып жүрміз. Алда үлкен концерттер күтіп тұр. Сол мәдени шараларды өткізуге атсалысқанның өзі тәжірибе. Болашақ музыканттар мен филармония әртістері соңғы дайындықтарын пысықтауда. Музыкалық колледж мен мектеп шәкірттері өздерін кәсіби музыкант ретінде сезінбек. Жалпы биылғы өнер маусымында 10-нан астам бірлескен концерт ұйымдастырылмақ. Оған жүздеген дарынды ұл қыз қатысып, үлкен сахнада өнер көрсетпек. Мұрал Есімханова, Марат Игіліков және Жеңіс Темірболат, Хабар 24, Павлодар. Алматылық оқушылар Вена балын өткізіп, вальстың ырғағына тербелді. Бұл 21-ші гимназияның сонау 39-шы жылдан бері әрі 2 жыл сайын атап өтер дәстүрлі мерекелік шарасы. Ата-аналардың қатысуымен өтетін Вена балы биылда өз деңгейінде ұйымдастырылды. Арнайы киім киіп, Моцарт пен Шуберт, Штраусстың әйгілі классикалық музыкаларына билеген ұл-қыздардың өнеріне көпшілік тәнті болды. Thank you.
Қаршадай балалар да роботтың неше атасын жасайды. Зерек оқушылар өз арамызда жүр. Қазір осы робот құрастырудың негіздері арнайы пән ретінде орта мектептерде оқытылады. Бұған қоса шеберлікті шыңдау арналған үйірмелер де бар. Әріптесім Аслан Қаженов жас өнертапқыштармен кездесті. Роксана Рамазанова 14 жаста, 9-шы сыныпта оқиды. Кішкентайынан әртүрлі құрылғыларды бұзып жинап, оның құрылымын зерттеуге қызығып өсті. Ата-анасы да қолдап, инженерлік бағытта тереңдете оқытатын мектепке берді. Енді міне көп ұзатпай өзін үздік қырынан көрсетіп, әлемдік аламанға жолдама алды. Сабақтан кейін біз әртүрлі, осы сыныпта қаламыз және біреуі код жазады, екіншілері роботтардың әртүрлі нәрселерін қайтадан құрады. Ал үшіншілер дизайнерлер, олар әртүрлі инженеринг журналисті. Ол қашан біз осы барлық не істеп жатқанымызды бір документке жазып, осы барлығын түгендейміз. Роксанадан бөлек командада тағы 8 оқушы бар. Барлығы аз уақытта арнайы робот ойлап тауып, оның мүмкіндіктерін жетілдіре түсу керек. Сондықтан күнделікті сабақтан кейін, ал демалыс күндері таңнан қара кешке дейін осы жерде дайындалады. Негізі сенбеуіңіз мүмкін, бірақ роботты көбінесе идеяларды, дизайндарды балалардың өздері ойлап тауып жатыр. Мен тек қай жерде қиналған болса, қай жерде дұрыс таңдамаған болса, мен сол жерде ғана көмектесем. Көбінесе олар өздері идея құрастырып, өздері керекті жабдықтарын сұрастырып, соның бәрін өздері ойластырып жатыр негізі. Дүниежүзілік доданың өзі сәуірдің соңында Американың Хьюстон қаласында өтеді. Ел намысын қорғайтын ұл-қыздар соңғы дайындықтарын пысықтап, бірер күнде жолға шығады. Биылғы бәсекеге Қазақстаннан 4 команда қатыспақ, және әрқайсысы жүлдеге ілігуден дәмелі. На самом деле у нас в этом году цели такие достаточно скромные. Біздің балалар алғаш қатысқалы тұр. Сондықтан қолдан келгенше қолдау танытып, мотивация беріп жатырмыз. Жақсы өнер көрсетеді деген үміттеміз. Бұл үлкен көштің басы ғана. Мектебімізде инженерия деген бөлек пән бар. Робот құрастыру үйірмесі жұмыс істеп тұр. Алдағы уақытта осы бағыттағы жұмыстарды одан сайын жетілдіріп, техника тілін жетік білетін толқын дайындағымыз келеді. Айта кету керек, нысандарды өздігінен танитын және қажетті жерге таситын робот өте қысқа аралықта құрастырылды. Оның дизайнын жасауда және арнайы алаңқайды безендіруде ұлттық нақыштағы элементтерді ескереміз дейді команда жетекшілері. Әлемдік олимпиаданың жалпы қорытындысы 24-ші сәуірде белгілі болады. Аслан Қаженов, Аят Дүйсенбаев, Хабар 24. Бүгін дәстүрлі Алматы жартылай марафоны өтті. Халықаралық сайыс болған соң өз бағын сынап көрушілердің арасында қазақстандықтардан бөлек Орта Азия мен Европа елдерінен де үміткерлері болды. Биылғы марафон 4 кезеңнен тұрады, яғни қатысушылар 21 және 10 шақырымға жүгірсе, екіден командалық эстафетасы мен 10 шақырымды скандинавиялық жүріске үлкен күші бірдей қатысты. Қазір Алматы марафоны алып шаһардың басты белгілерінің біріне айналған. Бұдан түскен қаражат қайырымдылыққа жұмсалады. Биылғы жартылай марафонға тек қана әуесқойлар емес, Батыр Жүкенбаев секілді кәсіпқой спортшылар да төбе көрсетті. Бұл салауатты өмір салтын ұстану ол әрбір қазаққа, әрбір біздің жанұямызға деп айтсақ та өте маңызды мәселе. Бұл спортпен айналысу, өздерінің денсаулығына қарау, ол бізге ең қажетті мәселе қазір. Қадірлі көрермен, біздің әзірге айтарымыз осы. Аман сау болыңыздар.